Армысыздар, эфирде көкше ақпарат жаңалықтар топтамасымен студияда Бибінұр Амырханқызы, сурда аудармашы Тамара Шевченко. Алдымен аңдатпа. Облыс аумағындағы шағын және орта кәсіп иелеріне талап күшейтілетін болды. Ол туралы сәлден соң мен Мақпалай Бабина толығырақ баяндайтын боламын. Есіл қаласында жылжымалы дәл осында жалғыз фастфуд дүңгіршегі бар. Оны ашқан кім? Оның жұмысы қандай? Бұл туралы толығырақ сәлден кейін мен Айгүл Мырзағалиқызы айтамын. Нәжіспен қоректенген балықтардың Көкшетауда сатылуы жайында толығырақ мен Айгүл Бекетқызы сәлден соң баяндаймын. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың президент болып сайланғанына тура бір жыл болды. Ол былтыр 9 маусым күні 7 кандидат арасынан 70,76% дауыс жинап, жеңіске жеткен. Айта кетей, Қасым Жомарт Тоқаев қызметке кіріскелі халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы мен жұмыс істеп келеді. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесі құрылды. Оның бастамасымен сайлау туралы саяси партиялар, бейбіт жиындар, парламенттік оппозиция туралы заңдар қабылданды. Президенттік кадрлық резерв жасақталып, білікті жастардың білімін дұрыс пайдалануға мүмкіндік жасалды. Несиесін төлей алмай жүрген тұрмысы төмен және көпбалалы отбасылардың қарызын кешіру туралы жарлыққа қол қойып, олардың әрқайсына 300 мыңнан 3 миллион теңгеге дейін қаражат бөлінді. Ұстаздардың жалақысы 25%-ға өсті. Бюджет саласы қызметкерлерінің жалақылары республикалық деңгейде 50%-ға, жергілікті деңгейде 35%-ға көбейді. 7000-нан аса көпбалалы отбасы баспаналы болды. Студенттердің, магистранттар мен докторанттардың стипендиясы да 25%-ға өсті. Өткен 5 айда ұлттық экономиканың өсімі былтырғы осы кезеңмен салыстырғанда 1,7%-ға төмен. Бұған коронавирус пандемиясы себеп. Дегенмен бірқатар салаларда өсім бар. Бүгін президент үкімет басшысы Асқар Маминнің есебін тыңдады. Қасым Жомарт Тоқаев бірінші жарты жылдықтағы даму қорытындыларын талқылап, экотуризм мен басқа да салаларды дамытуға қатысты нақты тапсырмалар берді. Хабарымыз жалғастырамыз. Еліміздің жалпы ішкі өнімі 1,7%-ке төмендеп кеткен. Бүгін үкімет еліміздің 5 айдағы әлеуметтік экономикалық дамуын қорытындылап, көрсеткіштерді жариялады. Олар қандай? Өсім бар ма? Толығырақ тілшіміз айтсын. Төтенше жағдайдан кейін экономика енді қалпына келе бастады. Бірақ көрсеткіштер көңіл көншітпейді. Үкімет отырысында ұлттық экономика министрі еліміздің жалпы ішкі өнімі 1,7%-ке түсіп кеткенін мәлімдеді. Сонымен бірге қызметтер секторында көлік қызметтерінің көлемінде 14,1%, саудада 12,3%, жылжымайтын мүлікпен жасалатын операцияларда 4,8% және әкімшілік қызметтерді көрсетуде 3,8% төмендеу байқалуда. Өсімде жоқ емес, қазір карантин режимі жеңілдетіліп, бизнес қайта жанданды. Мәселен, құрылыс 5,9%-ға, өңдеу өнеркәсібі 4,9%, сауда 28,3%-ға артып, жолаушылар тасымалы 41%-ға көбейген, ал инфляция 6,7%-ға тең, яғни жоспарлы межеден әлде қайда жоғары. Бұл азық-түлік бағасының шарықтауына да әсер етіп жатыр. Азық-түлік тауарлары бағасының жылдық өсімі 10,7%-ке дейін жылдамдады. Бұл 2016 жылғы қазаннан бастап ең жоғары мән болып табылады және инфляцияға негізгі үлес қосу жалғастыруда. Ал премьер-министр экономиканы ілгерілетіп көрсеткішті арттыру үшін шағын және орта бизнесті қолдауды жалғастыру керек деді. Ол үшін қаржы бөлінген, тиісті жоспар да бар. Қазіргі таңда экономикалық жағдай тұрақтылығы, нақты сектор өсудің сенімді серпінін көрсетіп отыр. Біздің міндетіміз қысқа мерзімде экономикалық дағдарысқа дейінгі даму қарқынын қалпына келтіру, бюджет қаражатын тиімді жұмсау қажет, әр теңгені экономикаға салу керек. Сондай-ақ инвестиция тарту, экспортты дамытып, халықты жұмыспен қамту да басты назарда. Премьер әріптестерін бұл іске жауапкершілікпен қарауға шақырды. Өйткені кешікпей министрлер мен әкімдердің 5 айда атқарған жұмысы президенттің қатысуымен өтетін үкіметтің кеңейтілген отырысында қаралатынын ескертті. Хабарымызды өңір жаңалықтарымен жалғастырамыз. Көкшетау қаласында коронавирус инфекциясының 5 жаңа дерегі анықталды. Науқастардың барлығы облыстық туберкулезге қарсы күрес диспансеріне жатқызылды. Ауруханада олар бекітілген клиникалық хаттамаға сәйкес ем-дом қабылдайтын болады. Бұл туралы брифингте қаланың эпидемиологтары мәлімдеді.
Көкшетауда дүйсенбі күні COVID-19 коронавирус инфекциясының 5-ші дерегі тіркелді. 1951 жылғы ер адам облыстық көпсалалы ауруханасына жатқызылды. Сейсенбіде облыс орталығында вирусты тағы 4 адамның жұқтырғаны белгілі болды. Індет 1965-1980 және 91 жылғы ер адамдар мен 50 жастағы әйелден анықталды. Санитарлық қызметтің мамандары қазіргі уақытта олармен байланыста болған туысқандары мен таныстарын анықтауға қатысты эпидемиологиялық зерттеулер. Как вы сами знаете, на сегодняшний день ситуация... Тәжірибе көрсеткендей, қазіргі уақытта көпшілік шаралар өтуде. Көкшетауда коронавирус инфекциясының 9 дерегі тіркеліп отыр. Олардың барлығы ауруханаға жатқызылды. Санитарлық эпидемиологиялық қызмет қажетті шаралардың барлығын өткізуде. Қортында дезинфекция жасау жоспарланған. Айта кеттейік, бүгінгі күні 26 адам бақылауда, соның 18-і үй карантинінде. 3 адам ауруханаға жатқызылған. Өңірде коронавирусты анықтайтын 3 зертхана бар. Мамандар карантиндік шараларды қатаң сақтауға шақырады. Бибінұр Амырханқызы, Сәния Көпжасарова, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Ақмолалық құтқарушылар 36 жастағы азаматшаны өлімнен арашалап қалды. Ол өз-өзіне қол жұмсауға әрекет еткен. Мамандардың айтуынша, қолында 2 жастағы баласы болған. Құтқарушылар дер кезінде жетіп ана мен баланы құтқарып үлгерген. Полицейлер мен өрт сөндірушілер дереу үй аумағын қоршауға алған. Олар альпинистік жабдықтардың көмегімен ғимараттың шатырына түсіп, азаматша мен баласын өлімнен арашалады. Тексеру кезінде өз-өзіне қол жұмсауға әрекет еткен әйелдің 4 жасар баласының үйде болғаны анықталды. 8 июня 2020 года поступил телефон. Біздің бөлімге 8-ші маусымда Назарбаев даңғылы 29-ші үйден әйелдігі мас күйінде екендігі туралы телефон хабарламасы келіп түсті. Қолында кішкентай баласы бар азаматша 5-ші қабаттың терезе жақтауында отырып, баласымен өзінің өміріне қауіп төндіріп, суицидке бармақшы болған. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері бірден аумақты қоршауға алған. Азаматша жанына ешкімді жақындатпай, өзім секіріп баланы тастай саламын деп қорқытқан. Жағдайды жан-жақты зерделеп, техникалық қабат арқылы өтіп, құтқару әдісін қолдандық. Сөйтіп анасы мен баласын өлімнен аман алып қалдық. Карантин талаптарын бұзған кәсіпкерлерге енді айыппұл салынады. Бұған дейін санитарлық тәртіпті сақтамаған кәсіп иелеріне тек ескерту жасалып келген болатын. Бұл туралы аймақтық кәсіпкерлер палатасында өткен онлайн брифингте жан-жақты айтылды. Еліміздің денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың бұйрығына сәйкес карантин тәртібін бұзған кәсіп иелеріне салынатын айыппұл көлемі де қомақты. Мәселен, шағын бизнес субъектісіне 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 277.800 теңге айыппұл салынбақ. Шағын кәсіпкерлікке 200 айлық есептік көрсеткіш, ол 555.600 теңге, ал ірі кәсіпкерлік нысанына салынатын айыппұл көлемі 500 айлық есептік көрсеткіш, ол 1.400.000 теңгені құрайды. Ал егер адамдардың жаппай дерт жұқтыру дерегі немесе науқастың денсаулығы жақсармай, соңы өліммен аяқталса, онда қылмыстық іс қозғалады. На сегодня эпидситуация у нас резко изменилась. Өңірдегі жағдай күрт өзгерді. Мысалы, өткен аптада облыс бойынша 34 дерек тіркелсе, оның 17-сінде вирус белгілері бар. Қалған 17 адамда еш белгі жоқ. Өткен 2 күнде 7 адам тіркелді. Барлығында пневмония сырқатының белгілері бар. Көкшетауда 5 науқас анықталды. Олар ауруханаға ауыр жағдайда түсіп жатыр. Дене қызуы 38-39 градус. Өздігінен демала алмай жатқан жағдайлар бар. Бүгінде бір сырқат реанимация бөлімінде. 1980 жылғы азамат емдеу мекемесіне өзі келген. 3 күннің ішінде жағдайы күрт нашарлап кетті. Аймақтық кәсіпкерлер палатасының жетекшілері де өңір кәсіпкерлерін санитарлық талаптарды қатаң сақтауға шақырып отыр. Следует отметить, что административная ответственность. Айыппұл салумен қатар санитарлық дәрігерлер кәсіпкерлік саласының жұмысын тоқтату туралы шешімде шығара алады. Бұған дейін мониторинг топтар ескерту, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, ақпараттық үн парақтар таратты. Енді карантин тәртібін бұзған кәсіпкерлік саласына әкімшілік шара қолданылатын болады. Онлайн брифинг барысында өңірдің бас санитарлық дәрігері Айнагүл Мусинаға аудан кәсіпкерлерде карантин талаптарына қатысты түрлі сауалдарын қойды. Мақпалай Бабина, Ермек Махметов, Көкше ақпарат. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев бір қатар нысанның жұмыс барысымен танысты. Атап айтқанда, мектептер мен тіс емдеу мекемелері, сондай-ақ ойын алаңқайлары мен бірнеше көшелерді аралады. Көкшетау қаласын абаттандыру көшелерінде құрылыс, ағымдағы жөндеу жұмыстары қарқынды түрде жүргізілу үстінде.
Облыс орталығындағы стрит-арт көпшіліктің талқылауына түскен мәселе. Өңір басшысы Ермек Маржықбаев қылғалам шеберлерінің көп қабатты тұрғын үйлердегі өнер туындыларына зер салды. Сүреттің сапасы мен жұмыстардың тиянақты әрі белгіленген мерзімде орындалуына баса назар аудару қажеттігін атап өтті. Шын мәнісінде бұл біз білетін Шоқан Уәлиханов емес, мүлде мұқсамайды. Осы мәселе халық арасында да қызу талқыға түседі. Тарихқа үңілу қажет. Әрбір жұмысты жеке қабылдайтын боламыз. Арнайы комиссия құрылады. Егер көңілден шықпаса, қайта жасауға тура келеді. Көкшетау қаласында 21 көркем туынды пайда болмақша. Облыс әкімі көрікті көкшенің әсем табиғатын, өзен көлдерін портрет ретінде таңдап алу жағында тілге тиек етті. Қала бюджетінің 50% білім саласына бағытталды. Сол себепті де білім сапасын арттыру қажет. Алтын белгі иелері мен оқу озаттары да айтарлықтай көп емес. Биыл 4 мектепке қосымша ғимарат салынады. Мұндай жұмыстар бұрын соңды болмаған. Білім сапасын мейлінше арттыру қажет. Бұдан әрі нөмірі 8-ші орта мектептің құрылыс жұмыстарының барысымен танысты. Нысанға ұзақ жыл жөндеу жүргізілмеген болатын. Аймақ басшысы жуырда ғана ашылған балалар емханасында болды. Жаңа құрал жабдықтар мамандар да елордадан арнайы келген. Мұнда балалар мен жасөспірімдерге тиісті деңгейде медициналық көмек көрсету үшін барлық мүмкіндік қарастырылған. Іссапар соңында облыс әкімі Ермек Маржықбаев құрылыс пен жөндеу жұмыстарына жауапты мердігер компания өкілдеріне нысандар сапалы әрі белгіленген мерзімде аяқталу тиіс деген тапсырма жүктеді. Ерболат Серікбай, Сания Көпжасарова, Бауыржан Смағұлов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Африка мен Парсы шығанағы, оңтүстік және Орталық Азия, Ресейдің оңтүстік аймағы, Ставрополь, Қалмық жері мен Астрахан облысы бүгінде шегірткенің шабуылынан зардап шегуде. Соңғы 20 жылда болмаған алапат аталған елдерді үлкен шығынға батырды. Қазақстанда зиянкестермен күреске 1,5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп, қажетті дәрі-дәрмектер сатып алынды. Сонымен қатар жергілікті бюджеттен 555 миллион теңге бөлінген. Ал Ақмола облысында шегірткемен күреске 50 миллион теңге қарастырылған. Мамандардың айтуынша шегіртке шабуылы Батыс Қазақстан, Ақтөбе мен Шығыс Қазақстан облыстарына үлкен қауіп төндіруде. Жолындағы дәнді де қыл атаулыны түгел жайпап өтетін шегіртке ойраны елімізді үлкен шығынға ұшыратуы мүмкін. Сондықтан зиянкеспен күреске дайындық ретінде еліміздегі орталық қоймада 47 мың литр пестицид сақталған. Ол 525 мың гектар жерді өңдеуге жетеді. Ал Ақмола облысы бойынша өңделетін алқап аумағы 35 мың гектарды құрайды деп шамаланып отыр. Шегірткенің шабуылына 2019 жылы мониторинг жүргізілді. Жергілікті бюджеттен биыл зиянды шыбын шіркеймен күреске 49,9 миллион теңге бөлінді. Шегіртке жайылады мыс деген аймақ 34705 гектарды құрайды. Маусымның 5-нен 4 газ генераторлар мен Есіл, Жарғайын, Сандықта аудандарының егістік алқабы өңделді. Иаром мен каратты дәрі-дәрмектері қолданылады. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен қосымша 150 миллион теңге бөлініп отыр. Егістік алқабын өңдеу арқылы егінді сақтап қаламыз дейді диқандар. Аудандарда жерді өңдеу жұмыстары шегірткенің бар жоқтығына байланысты жүргізіледі. Есейским районным филиалом фитосанитарлық диагностика және болжауларын республикалық әдістемелік орталығының Есіл аудандық филиалы шегірткенің шабуылы бойынша көктемгі және жазғы мезгілде 5450 гектар жерге мониторинг жүргізді. Оның мемлекеттік қорға жататын 956 гектары өңделетін болады. Оған каратэ құралы пайдаланылады. Қазір арнайы техника келді. Жұмыстарды бастайтын боламыз. Биылғы жазда үйірлі шегіртке Қазақстанның 554 мың гектар жер аумағына жайылуы мүмкін деген болжамдар жасалуда. Итальяндық шегіртке 295 мың гектар, азиаттық шегіртке 164 мың гектар, ал Марокко шегірткесі 93 мың гектар жерге жайыладымыз. Үйірлі емес шегіртке 266 мың гектар жерді жайпауы мүмкін. 2020 жылдың 28 мамырындағы жағдай бойынша еліміз бойынша 66 мың гектар өнделді. Бұл жоспардың 71% орындалды деген сөз. Алматы, Жамбыл, Қарағанды мен Павлодар облыстарында итальяндық шегірткеге қарсы күрес жұмыстары басталды. Бүгінгі жағдай бойынша 11,8 мың гектар жер өнделді. Бұл жоспардың 4% құрайды.
Шегірткенің қанаты өскен кез ең қауіпті саналат. Себебі қанаты өскен бұл жәнді күніне 10-нан 100 гектарға дейінгі алқапты жайпап, жойып жібере алады. Еліміз бойынша егістік алқаптарын өңдеуге 148 дәрі-дәрмекті бүркі көліктері, 20 ұшақ пен СП-30 әуе көліктері тартылған. Еліміздегі жағдай қазірде бақылауда, ал Пәкістанда шегіртке шабуылы салдарынан тіпті төтенше жағдай жарияланған. Мамандар шегірткенің көбеюіне қыстың тым жылы болуы себеп дейді. Бибінұр Амырханқызы, Жамал Ғабдуллина, Бауыржан Смағұлов, Дархан Мүжібаев, Көкше ақпарат. Мемлекет басшысы шағын және орта бизнесті дамыту басты назарда болу керектігін үнемі айтып келеді. Даму қорының өңірлік филиалы өткізген брифингте аймақтағы кәсіпті қолдау бағытында атқарылған жұмыстар және енгізілген өзгерістер жайында айтылды. Ағымдағы жылдың қаңтар айынан бері кәсіпкерлерге 541 миллион теңге субсидия берілген. Бастау бизнес жол картасы бойынша 77 жоба, қарапайым заттар экономикасы бойынша 7 жоба, нұрлы жер бағдарламасы бойынша 1 жоба жүзеге асқан. Қарапайым заттар экономикасы бойынша несие мөлшері 6% құрайды, берілетін сома шектелмейді. Бұдан басқа нұрлы жер, еңбек, төмен көміртекті дамуға арналған орнықты қала бағдарламасы бойынша да несиелендіруге өзгертулер енгізілді. Бұрын тек шағын және орта кәсіпке арналған бағдарламаға енді азық-түлік, жүк тасымалы, қойма шаруашылығы, туризм, жалға беру, тұрмыстық химиялық, санитарлық заттар өндіретін кәсіпорындар енгізілді. Субсидиялау кезінде кәсіпорындар берілетін сыйақы мөлшерін жылына 6%, ал несие көлемі 7 миллиардқа дейін жеткізілді. Даму қоры сәуір айында тұңғыш рет Ал-Хилал Ислам банкімен 7,5 миллиард теңгеге келісім жасады. Субсидияға өтінім беру үшін онлайн даму кезе және ЕГОВ порталына жүгінуге болады. Ердігүл Дадбасқызы, Павел Салабев, Көкше ақпарат. Еліміздің агроөнеркәсіп саласында сақтандырудың жаңа жүйесі іске қосылды. Онда өсімдік шаруашылығындағы міндетті сақтандырудың проблемалық мәселелері ескерілген. Мәселен, сақтандыруға қатысты жағдайлардың 60%-ден астамы құрғақшылыққа қатысты болды. Осыған байланысты жаңа жүйеде өнімді құрғақшылықтан сақтандыру ерекше маңызға ие. Тәуекелшіл аймақтың диқандары талайсынға қарсы тұрып дағдыланған, алайда егіншілік тәуекелшіл кәсіп, сондықтан оны сақтандырудың маңызы зор. Жалпы өсімдік шаруашылығын міндетті сақтандыру жүйесі елімізде 2004 жылдан бері жұмыс істеді. Бүгінде оның жаңа жетілдірілген жүйесі іске қосылды. Мұнда шарт жасасудан бастап төлеммен аяқталатын барлық рәсімдер электронды цифрлық қолтаңба арқылы қолдау.кз электронды платформасында жүргізіледі. Процестерді автоматтандыру адами факторды азайтады және жұмыстың ашықтығын қамтамасыз етеді. Әрі өнеркәсіп кешенді сақтандыру ерікті түрде болады. Бұл бірінші жағдай. Екінші, бұл салаларында шектеу жоқ. Қазір қай салада, агросектордың қай саласында сақтандыру компаниясына жаңа шарт жасаймыз дегендер болса, ешқандай оған кедергі жоқ. Үшіншіден, және мына сақтандыру сыйақыларын мемлекет субсидиялап отырады. Сақтандырудың сыйақы сомасының 50%-ын мемлекет субсидиялайды. Ол үшін биыл республикалық бюджеттен 2,5 миллиард теңге бөлінген. Жаңа жүйе бойынша сақтандырылған егістік алқабы жерді қашықтан зондтау көздері арқылы бақыланады. Ылғал деңгейінің мониторингі тұрақты негізде жүргізіледі және сақтандыру жағдайының деректері автоматты түрде тіркеледі. Ылғалдың жетіспеу қаупін сақтандыру үшін биыл 15 маусымға дейін сақтандыру шартын жасау қажет. Сақтандыру кезеңі 3 айды қамтиды, яғни 15 мамырдан 15 тамызға дейін. Ал ылғалдың шамадан тыс болуын қатысты сақтандыру үшін 15 тамызға дейін. Ол сақтандыру 20 жылдың 15 тамыздан 15 қыркүйегіне дейін аралықта жүргізіледі. Топырақтағы ылғалдың индексіне негізделген сақтандыру өнімдері бүгінде бекітілді. Сақтандыруға жататын дәнді дақылдар қатарында бидай, арпа, сұлы, жүгері, ал майлы дақылдардан күнбағыз, рапс, зығыр өнімдері бар. Бибінұр Амырханқызы, Дархан Сағын, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Биыл Есіл ауданында кәсіп ашамын деген адамға қайтарымсыз 51 несие беру жоспарланған, құны 28 миллион теңгеден асады. Аймақта нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек мемлекеттік бағдарламасының игілігін көріп отырғандар көп. Солардың бірімен әріптесім Айгүл Мырзағалиқызы танысып келді. Оксана 2 жылдан бері фастфуд ашып, бәліш пісірумен айналысады. Кәсіпкерлікті қаржылай қолдау қорына жүгінген ол 4 миллион теңге көлемінде жылдық мөлшерлемесі 6%-дық несие рәсімдеген. Оған қажетті жабдықтар мен жылжымалы вагон сатып алады. Есіл қаласында мұндай жылжымалы көлік саудасы тек Берниковтар отбасында ғана бар. Я работала в столовой, и мы как бы и арендовали,
Мен 15 жыл дәмханада жұмыс істедім. Енді күйеуім екеуміз өз кәсібімізді ашсақ деп шештік. Оның үстіне біздің 8 баламыз бар, көппалалы отбасымыз. Болашақта бастаған ісімізді кеңейтіп, жекеменшік шағын дәмхана ашсақ деген ойдамыз. Қазір олардың өз тұрақты тұтынушылары көп. Мен алдын ала тапсырыс беремін де келіп сатып аламын. Тағамдары дәмді, көңілден шығады. Ал жұбайы Вячеслав та өткен жылы 505 мың теңге көлемінде қайтарымсыз несие алып, отбасылық кәсіптерін дамытады. Ол Оксана дайындаған тағамды сатып алушыларға жеткізумен айналысады. Работал механиком дорожной системы. Мен механик болып қызмет еттім. Кейін осы еңбек бағдарламасы жайында естіп, өз кәсібімізді аштық. Екеуміз бір айдай кәсіпкерлік сабақтарын оқыдық. Мемлекет жақсы қолдау көрсетуде. Өз ісін бастаушыларға қаржылай көмек аса қажет. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың еңбек мемлекеттік бағдарламасының шарапаты мол. Өткен жылы ауданда бағдарламаның екінші бағыты бойынша 126 миллион 800 мың теңгеге 31 жоба қаржыландырылды. Бұл бағдарлама шартында өзгерістер бар. В этом году произошли некоторые изменения. Для многодетных семей данные кредиты будут выдаваться по 4% годовых. Биылдан бастап көппалы отбасылар үшін берілетін несиелер 4%-мен беріледі. Сондай-ақ осы бағдарлама аясында қайтарымсыз гранттар қарастырылған. Өткен жылы осындай 94 грант берілді. Биыл барлық санаттар үшін грант көлемі 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде. Яғни бұған дейін осы 505 мың теңге көлеміндегі грантты тек аз қамтылған көппалалы еңбекке қабілетті мүгедектер мен жастар ғана алатын. Қазір талап барлығына бірдей. Айта кетейік, Есіл ауданында аталған бағдарлама аясында спорт секциялары, шаштараз, массаж, маникюр сияқты сән салондары, тігін шеберханалары ашылды. Айгүл Мырзағалиқызы, Дархан Сағын, Көкше ақпарат. Көкшетаудың кәріз суы құйылатын Мырзагөлде балық аулаушылардың қатары тыйылар емес. Жеуге жарамсыз балықтарды олар бүгінде базарларда ғана емес, көше мен аулаларда да саудалауда. Мырзагөлдегі нәжіске қоректенген балықтардың сатылу жайында талай теледидар мен ғаламтор беттерінен оқыған да көрген де боларсыздар. Алайда соған қарамастан өңір тұрғындары асқа пайдалануға жарамсыз балықтарды аулап, одан оларды сатудан арланбауда. Бүгінде Мырзагөл балықтарын саудалаған қанша адам тәркіленді. Арам балықтардың ағзасына жасалған сараптамалар не дейді? Өңір мамандарының пікірлеріне құлақ асып көрсек. По озеру Мырзакөлсор. Мырзакөл көлі 1972 жылдан бері кәріз сулары ағатын көлге айналды. Содан бері ол Көкшетау су арнасына қарайды. Сондықтан ол жергілікті атқарушы органдар бекіткен балық аулауға болатын су айдындарының қатарына жатпайды. Жалпы өңірде балық аулауға болатын 524 су айдыны бар. 1972-1993 жылдар аралығында Мырзакөл көліне кәріз сулары еш тазартусыз жіберіліп отырған. Бұрын жүргізілген сараптама нәтижелері бойынша судағы зиянды заттар белгілі нормадан асқан. Көлде тұқы балықтары бар. Оларға жүргізілген биологиялық сараптамалар асқа пайдалануға жарамайтынын дәлелдеген. Жыл басынан бері уәкілетті орган 340 құқық бұзушылықты тіркеген. Әкімшілік жазаға тартылғандарға 3 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. 100-ден астам ау тәркіленген. Жоқ, бізде мұндай тексереді ғой. Бізде лабораторияда бар. Көкшетаудағы орталық базарларда сатылатын балықтар өңірдің рұқсат етілген су айдындарынан әкелінеді. Оған арнайы сертификаттар да бар. Десе де базарға түскен бұл балықтарға ветеринариялық лаборатория қызметкерлері күніне 2 рет сараптама жасап, соған тиісті сертификаттарын тағы береді. Біз үнемі сертификаттарын сұраймыз, олар бізге оны көрсетеді. Я мен естігенмін Мырзакөл балықтар жайлы. Олар барлық жерде сатылып жатыр. Мұндай балықтар көбіне базар сыртында, көшелер мен көпқабатты үйлердің аулаларында сатылуда дейді қала тұрғындары. Ал табиғат сақшылары мұндай жағдайды мүлдем болдырмау үшін мәселенің тиісті деңгейде шешілуін қалауда. Менің ойымша бұл көл жергілікті атқарушы органдардың деңгейінде зерттелуі керек. Көл арнайы қоршалануы керек. Көкшетау су арнасы мекемесіне қарағандықтан соларға тиісті тапсырма берілуі керек. 25 декабря 2019 жылдың 25 желтоқсанында ұлттық сараптама орталығы тарапынан көлге тексеріс жасалды. Сараптама нәтижесінде суда гельминттер анықталмады. Дегенмен бұл көлден балық аулауға болмайды. Балықтар зиянды болып есептелінеді.
Бұл ретте жергілікті атқарушы органдар судың не балықтың зиянды екеніне өздері сенсіз екенін көруге болады. Мәселенің анық-қанығына көз жеткізу үшін биылғы сараптаманы көлге ғана емес, балықтарға да жүргізсе игі. Себебі түсірілім барысында мүңкіген сасық иістен көлдің маңына да жолай алмадық. Айгүл Бекетқызы, Павел Соловьев, Бауыржан Смағұл, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Кеше Қазақ радиосына ақмолалық тұрғын Сергей Нестер хабарласқан. Степногорск қаласында бірнеше ай бойы радио ұстамай қалған. Оның өтініші жерде қалмай бірден орындалады. Қазақ әуеніне жаны ғұмар жерлесіміз Сергейге бізде хабарласып көрдік. Сергей Нестер Зеренді ауданының тумасы. Қазақ ауылының баласы құлағына ұлттық әуендер сіңіріп өскен. Күй тыңдаса делебесі қозып, айтыс көрсе арқаланып кетеді. Кішкентай кезімде үлкен кісілермен бірге отырып айтыстар тыңдайтынмын, бірақ сол кезде түсіне қоймайтынмын. Қазіргі уақытта айтыстардың бәрін тыңдаймын. Қазақ елі, барлығымыздың үйде Қазақ радиосының дауысы шығу керек. Қазақ радиосын тыңдауға өтінішім сіздерге сұраймын. Тыңдаңыздар Қазақ радиосын. Өз ел, өз тілін ұмытпаңдар. Біреудің тілін білмей біл, бірақ өз тілін құрметтей біл дейді. Сол сияқты біз өзіміздің еліміздің патриотты балалары болу керекпіз. Құрметтейік, сыйлайық, намысты болайық. Қазақ намыс қой. Жолдасы Анар екеуі Дария, Мадияр, Диана есімді үш бала өсіріп отыр. Балаларын әуел баста қазақ мектебіне оқуға берген. Отбасында қазақтың ұлттық салт-дәстүрін ұстанады. Домбыраның дауысына есеш. Домбыраның дауысын тыңдағанда қандай керемет. Міне қазір даже тәртеміне отырдым. Қандай керемет домбыраның шертін тыңдаған. Қандай жақсы шертін тыңдаған. Қазақ радиосымен таң атып күні бататын Сергей үшін радио толқынының ұстамай қалуы көңілін түсіреді. Осылайша радио басшылығына хабарласқан. Сергей есімді тыңдарманымыз хабарласып алғысын жеткізіп жатыр. Ол кісіге де біздің алғысымыз шексіз. Өйткені осындай мына ұлттың үнжариясы, ғасыр құрдасы Қазақ радиосына осыншалықты жанашырлық танытып, оның жаңағы елді мекендерде таралуына алаңдаушылық білдіріп жатқан тыңдарманымызға біз де тәнті болдық. Су арнасының қызметкері Сергей тағы жолға шықты. Қазақ радиосы қосулы. Ұлт руханиятының өнегесін өміріне үлгі етіп келе жатқан жерлесімізге сәт сапар тіледік. Ердігүл Дәдібасқызы, Жахангер Мұқамбетов, Көкше ақпарат. 9-шы маусым халықаралық архивтер күні. Ақмола облысы бойынша бұл күні 21 мемлекеттік архив бөлімі бар. Облыстық мұрағат мекемелері материалдық техникалық базаны нығайту бағытында көптеген жұмыс атқаруда. Сондай-ақ аудандардағы бірқатар архивтер бөлімдері келер жылы күрделі жөндеуден өтпек. Бұл туралы арнайы өткен брифинг барысында мәлім болды. Халықаралық архивтер күнін 2007 жылдың қараша айында Канадада бас ассамблеяда халықаралық архивтер кеңесі бекітті. Мереке үшін айтулы күн кездейсоқ таңдалмаған, себебі 1948 жылы дәл осы күні ЮНЕСКО-ның шешімімен және оның бастамасымен халықаралық архивтер кеңесі құрылды. Бүгінгі таңда архивтердің халықаралық кеңесінде 190-нан астам елден 1,5 мыңға жуық мүше бар. Тарихи мұраларды жаңғыртып халыққа дәріптеуде жергілікті архивтер бөлімінің жұмысы да жүйелі жолға қойылған. Мемлекет тарапынан қолдау да көрсетілуде. Әсіресе аудандық архивтер бөлімдеріне баса назар аудартылған. Архивтік құжаттардың сақталуын қамтамасыз ету мақсатында Атбасар қаласының мемлекеттік архиві осы жылы жөндеу жұмыстары жүргізілген жаңа ғимаратқа көшті. Бурабай ауданының мемлекеттік мұрағатының қоймасына ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. 2021 жылы Жақсы архивінің ғимаратына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі деп жоспарлануда. Есіл ауданының мемлекеттік архиві ғимараттың екінші қабатына балансқа берілді. Оған келер жылы жөндеу жұмыстарын жүргізуді бастаймыз. Сондай-ақ осы жылы архив қоймаларына металл стеллаждар сатып алынады. Архив 2025 жобасын іске асыру бойынша кешенді іс-шаралар жоспарына сәйкес құжаттарды электрондық форматқа көшіру жұмысын жандандыру үшін биыл 49 компьютер, 21 сканер, әр архивке арнайы жабдықтар сатып алу жоспарлануда.
ұлттық архив қоры жыл сайын облыстың экономикалық, әлеуметтік және мәдени дамуын сипаттайтын жаңа құжаттармен толықтырылып отырады. Соңғы 5 жылдың ішінде сақтауға 100 мыңнан астам құжат түскен. Сондай-ақ жергілікті мұрағаттардың материалдық техникалық базасы да жыл сайын жаңарып келеді. Мәселен, өткен жылы бірқатар компьютерлер мен ноутбуктар, кеңсе тауарлары, пошта маркалары сатып алынған. Оған облыстық қазынадан 6 миллион 410 мың теңге қарастырылған. Сонымен қатар облыстық мемлекеттік архивті цифрлы форматқа көшіру жұмыстары да қарқынды жүргізіліп жатыр. Осы жылдың басынан бастап сандық форматқа 19 445 құжат көшірілген. Бұл осы архивтерде сақталатын құжаттардың 3,2% құрайды. Бұл жұмыс әлі де жалғаса бермек. Абзал Азаматұлы, Павел Соловьев, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат. Бурабай мен Зерендінің егізі саналатын сандықтау жері көк тіреген қарағайларымен, ақ балтырлы қайыңдарымен көз тартады. Осынау табиғи байлықты одан әрі баянды ету мақсатында ауданның әрбір елді мекенінде көгалдандыру жұмыстары жүргізілуде. Каменка селосының төңірегі шағын таулар және ну орманмен көмкерілген. Демек жергілікті жұртшылық табиғат ананың саясын сезінуде. Бұған қоса жергілікті орта мектептің жоғарғы сынып оқушылары өздері тұратын елді мекенді жасыл желекке бөлуді мықтап қолға алған. Мы создали свою волонтерскую группу среди молодежи. Бізге табиғат ана өзінің бар байлығын сыйлады. Тұрып жатқан жеріміз өте көрікті. Жергілікті волонтерлар осындағы серіктестіктің бірі сатып әперген ағаш көшеттерімен гүлдерді отырғызып, күтіп баптауды қолға алды. Селодағы еңбек ардагерлерінің ауласын тазалау жұмыстарына да белсене қатысамыз. Занимаюсь волонтерством с этого года. Көктем туысымен абаттандыру жұмысына кірістік. Біздер бірнеше топқа бөлінгенбіз. Мен селолық әкімдік және серіктестік кеңсесінің алдындағы гүлзарды күтіп баптаймын. Жергілікті волонтерлер туған селосының көркейіп, жасыл желекке беленуіне белсене атсалысуда. Қалымбек Мұхамешан, Дарқам Жұбаев, Алмас Садуақасов, арнайы Көкше ақпарат үшін Сандықтау ауданына. Әріптестерім әзірлеген ақпараттар легі бүгінге осы. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.